4 şartı da kasıp yasağı için, nişan dürüst tanıdağı için. Birincisi, ekspertimiz. İkincisi, payda. Üçüncüsü, suranız. Dördüncüsü, bəsiki. Osı 4 şart, jaksı sala tanıdağı alı için, bunu ben bilmeyim, 53-ci mi yapıp da 55-ci yerde aytıp oturum. Siz kolunuzdan ekspert bolu gereksiz osı nersede. İkincisi, onun paydası jaksı boluğa tiyiz. Bir yılın içinde 1 milyon taza paydağa jetuge tiyiz keminde. Üçüncüsü suranızğa iye ketesin. Ärine mümkün. Suranız birinci orunda. Törtüncüsü siz konkurensiyaga şıdaya alu kereksiz. Onun kosumça tağdimeler var da. Masştabirование boluğa tiyiz joğarı qaray. Sonken lokalnı tam konkurensiya boluğa tiyiz. Sota siz birincisi en bastısı suranızdı bilip aluğa tiyizsiz. Suranız bilu üçin iste kerek. Köp adamğa körsetu kerek. Siz prosto jarnama beresiz. Осындай осындай мектеп ашайын деп жатырмын деп, да? Бірақ енді жаңа таңдап алыңыз. Английский мектеп ашайын деп жатырмын. Ағылшын мектебінде сіз керемет бір методиканы білесіз бе? Елде жоқ методика. Тез бір айдың ішінде сөйлесіп кете аламын. Сөйлесіп кете алмасаң, ақшаны қайтарып беремін деп айта аласыз ба? Қазір көп әйелдер жұмысқа шығайын десе, үйден балаларын образование үшін қанша уақыт оқытпақсыз курста? Ол тілге 1 жыл, 2 жыл ғой кемінде. 1 жыл оқытпайды. Ағылшын тілін кім Әсел қанша уақытта сені уровень бастап қабылдайсыңдар ма? Микрофон берші Әселге. 6 уровень бар, ол 6 уровеньде 3-4 айға созылады, система бойынша, европейский. Мысалы мен начинающий даласында айтасың, 1 айдың ішінде сен бәленбай деңгейге көтерем деп, да? Солай емес пе, да? Олар мұғалім уже солай предложение айтады. Мысалы аптасына 5 уақыт келсе, онда 1 айда, 1 жарым айда мысалға 2 уровеньді там көтеріп береді. 2 уровеньге 6 уровень бар, да? Иә. Сіз нақты ұсыныс беруге тиіссіз, да? 1-ші уровень, 2-ші уровеньге шығару үшін қанша? 1 жарым ай. 1 жарым ай. Ал 2-ші уровеньден 3-ке шығару үшін? Где-то 1 айдай. 1 айда. Сіздерге мынандай немене бар. Қазір реклама жасаған кезде тақырыпқа сіздер офер жасайсыздар. Айгүл Әсел, офер деген сөз ұсыныс. Уникальное торговое предложение дейді. УТП. Естеріңізді сақтап алыңыздар. Мысалы, соған өте байланысты. Менің оферім мынандай ұсынысым. Сіздер маған келіңіздер. Кез келген деңгейде уровеньде де 2 айдың ішінде мен сіздерге колледжден аламан топ бастапқа кемінде 1 миллион теңге табатын кәсіпті үйреніп шығасыздар. 2 айдың ішінде салған ақшаны қайтарып аласың, қайтарып алмасаң мен саған ақшаны қайтарып беремін. Керемет ұсыныс, да? Сондықтан сіздер бүйтіп ұсыныс жасай алу керексіңдер. 1,5 айдың ішінде мен сені бір деңгейге көтеремін. Хотя бы на бытовом уровне, былай сөйлесе алатындай жағдайға жеткізіп беремін деп. Егер жеткізе алмасам ақшамды қайтарып беремін. С носителями языка сөйлеткіземін, да? Болмаса менде осындай бір методика бар. Сондықтан сізге осындай мынаның біреуін жаңағы осының біреуін таңдап алу керексіз. Өзіңіз қай тілден экспертсіз? Осының қай біреуінен экспертсіз бе? Кішкене ағылшын оқыған. Айгүл, енді давайте реальны қарау керек кез келген нәрсеге. Жаңағы Әсел деген ол кісі ағылшынша жақсы біледі, ағылшын университетін бітірген, түрікше жақсы біледі. Неге білу керек? Сіз мұғалімдердің деңгейін тексере алу керексіз келген мұғалімдердің, да? Сіз келген кезде ағылшынша білетініңіз I love you, could you help me болатын болса, осыны ғана білетін болсаңыз, онда анау бірдеңке десе айтасыз, ох, деймін, мынау крутой екен дейсің де аласың. Анасам деле ол ағылшынша орташадан төмен болуы мүмкін. Содан кейін ол оқу методикасын дұрыс білмеуі мүмкін. Офис жалдайсыз, рекламаны бересіз, мұғалімді әкелесіз, керемет ойбай, керемет мен мұғалім дейсіз. Жарты айдан кейін сізге ата-аналар звондайды. Айгүл, керемет 2 айда сөйлейді деп еді, 2 айдан кейін I love you-дан басқа ештеңе біле алмай жатыр. Мынауыңыз не дейді сізге? Адам білетін нәрсесімен айналысу керек. Робототехникамен айналыссаңыз, бұны да сіз білуге тиіссіз. Жақсы, ниша жақсы, бірақ экспертіңіз жетіспейді. Экспертіңіз 10 балдық системамен, примерно 3 балл дейік, жақсы, да? Екіншісі, пайдасы. Бір баладан қанша пайда қалады? Әсел, есептедің бе? Бір баладан қанша пайда қалады сабақ отқан кезде? Группада сендер 15-20 адам жинайсыңдар ғой. Иә. Yeah. Сол 20 адам жинаса, өзіндік құны қанша? Бір адамнан қанша пайда қалады? Әр баладан 10 мың пайда айына. 10 мың пайда қалады, да? Иә. Yeah. Оны былай есептейміз ғой, мысалы, бізде сабақ тек қана аптасына 3 рет болады. Және 1,5 сағаттан. Аха. Аптасына 3 рет болса, айына 12 сабақ, 12 сабаққа мұғалімге почасовой төлейсің. Аха, сонда қалатын пайдасы қанша? Әр баладан 10 мыңдай. Сұраныс ағылшын тілінде де вообще сұраныс бар. Сұранысқа плюс деп қояйық. Енді конкуренция. Сіз қазір обучение английскому языку десеңіз, бір кемінде 20-30 сайт шығады, 50-60 реклама шығады, баннер шығады, контекст реклама бәрі шығады. Мына рынокқа бару үшін өте сенімді болу керексіз. Мынандай нәрсе көп ойлайды. Адам жасаған адам жасайды деп айтады ғой. Біреу жасап отса, мен де жасай аламын деп. Бірақ жасаған кезде сен мына нәрсені білу керексің. Осы 4 нәрсені. 4 нәрсені білмей адам жасаған адам жасайды. Біреу английский мектеп ашып жасап отыр екен, мен де ашып істеймін деу ол батпаққа батуға бататын адамдар сөйтіп келеді. Мына конкуренцияға шыдау үшін сіз мына экспертіңіз өте жоғары болуға тиіссіз. Егер конкуренттер жоқ болса, кейбір товарлар сатып жатқан кезде, кейбір жаңадан қызмет түрін көрсетіп жатқан кезде айтады, конкуренция аз мысалы, да? Йогадан сабақ өткізсеңіз конкуренция аздау мысалы, да? Сіз айталық, сіз керемет бір өзіңіз йогамен айналысыңыз, болмаса Индиядан бір адамды алып келдіңіз, ондай болмас. Сондықтан сіздікі под большим вопросом, Айгүл. Под большим вопросом.
Bizim сайттан бизнеске қатысты көптеген мәліметтерді ақысыз ала аласыз. Егер сіз бизнес бастау жайлы білмесеңіз, тіпті мүлдем көрмесеңіз, осында көрсетілген видео үстіндегі батырманың басыңыз, ал сайтқа сілтемені видео астындағы жазбадан көре аласыз.